әлемде су тапшылығы мәселесінің өзектілігі жылдан жылға артып барады бұған жаһандық жылыну мен құрғақшылық та себеп сарапшылар жер бетіндегі температура тағы 2 градусқа көтерілсе жағдай тіптен ұшығат дейді су тапшылығы әлемдік экономикаға орасан зор шығын әкелуде мысалы еуропаны соңғы бес ғасырда болмаған құрғақшылық жайлап өзен сулардың деңгейі рекордтық межеге дейін төмендеген мамандар бұлай жалғаса берсе аймаққа дәнді дақылдардың өнімділігі 20 процентке дейін төмендеу мүмкін дейді құрғақшылық америка құрама штаттарын қыспақ қалды. мамандар елдің оңтүстік батысында соңғы 1200 жылда болмаған аптабыстық орнағанын айтады